Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар? Мен бүгін сіздерге есте сақтау қабілеттерін дамытуға және зейінді дамытуға, зейіннің тез шоғырлануына арналған бірнеше жаттығуларды көрсететін боламын. Менімен бірге болыңыздар. Біздің қазір орындайтын әрбір жаттығуымыз, яғни жеңіл түрінен күрделі түрге ауысып отыратын болады. Яғни есте сақтау қабілеттерін дамытуға арналған ең алғашқы жаттығуымыз, яғни бас бармаққа массаж деп аталады. Яғни оң қолымыздың бас бармағына сол қолымызбен уқалап массаж жасайтын боламыз. Және бұл жаттығу алма-кезек қолдар ауысып отыратын болады. Бұл тек қана бас бармаққа ғана емес, сонымен қатар басқа да саусақтарға жасауға болады. Және бұл жаттығуды біздер кем дегенде 20 секунд жасауымыз керек. Бұл біздің ми бөліктерінің бір-бірімен тығыз байланысуына, тығыз жұмыс жасауына өзіндік пайдасын тигізеді. Сонымен қатар келесі жаттығуымыз, яғни оң қолымызды жұдырықпен түйіп, келесі сол қолымызды көлденең қою арқылы орындалады. Және бұл жаттығуды да біздер алма-кезек қолдарымызды ауыстыру арқылы орындаймыз. Және мейлінше тез, шатыспай орындаған жөн. Бұл жаттығудың да өзіндік есте сақтауға тигізер пайдасы өте зор. Сонымен қатар біздің келесі жаттығуымыз, яғни алақандарымызды түйістіру арқылы және ортаңғы саусағымызды қозғамай, қалған жанындағы екі саусақты құшақтастыру арқылы орындалады. Бұнда да бұл жаттығуды да тезірек және шатыспай тез орындаған жөн. Және бұны күрделендіру мақсатында біздер 4 саусақты қатар қозғау арқылы орындаймыз. Келесі біздің жаттығуымыз, ол яғни оң қолымыздың жоғарғы екі саусағы мен сол қолымыздың төменгі екі саусағын көрсету арқылы орындалады. Және де бұнда да біздер қолдарды алмастыру арқылы орындайтын боламыз. Жалпы бәрімізге белгілі, адамның оң жақ қолы жетекші болса, яғни оң жақ ми бөлігі белсенді жұмыс жасайды, ал солақай адамдардың сол жақ ми бөлігі белсенді жұмыс жасайтыны белгілі. Ал бұл жаттығу бізде сол ми бөліктерінің бірлесіп жұмыс жасауына өзіндік септігі тигізер әсері өте зор. Сонымен қатар есте сақтау қабілетін дамытуға бірден бір әсерлі жаттығудың бірі осы деп толыққанды айта аламын. Сонымен қатар енді зейіннің шоғырлануына, жалпы зейіннің дамуына алма мен құрт жаттығуын көрсеткім келді. Яғни алма жұдырықты түйу арқылы, сонымен қатар құрт көрсету, бас бармақты көрсету арқылы орындалады. Және бұнда да біздер қолдарды алма-кезек ауыстырып отырып орындаймыз. Шатыспай тез орындауымыз қажет. Және жаттығуды күрделендіру мақсатында біздер қол шапалақтау арқылы орындайтын боламыз. Бұл жаттығуды да біздер бірнеше рет тез, жылдам, шатыспай қайталауымыз қажет. Сонымен қатар зейінге арналған келесі жаттығудың бірі, ол яғни бізде түлкі мен қоян жаттығуы. Яғни түлкі, қоян екі саусақпен, ал түлкі 3 саусақты біру арқылы орындалады. Бұл жаттығуды да біздер шатыспай, мейлінше тез, жылдам орындауымыз қажет. Сонымен қатар бұны да біз күрделендіру мақсатында оң қолымыз қоян, сол қолымызды түлкі жасап орындайтын боламыз. Және екеуін қарама-қарсы бағытта көрсетіп отырамыз. Жаттығулардың бірі, ол яғни ақ қағазды умаждау әдісі және бір мезетте умаждау және оны кері қалпына келтіру әдісі болып табылады. Бұл әдістінде зейіннің тез шоғырлануына немесе бір істен келесі бір іске тез ауысуына, оңай ауысуына өзіндік тигізер әсері өте зор. Жалпы бүгінгі көрсетілген жаттығулардың барлығын белгілі бір істі бастар кезде немесе сабақтың алдында, үй тапсырмасын орындау алдында қайталап жаттыққандарыңыз жөн. Назарларыңызға рахмет. Күндеріңіз сәтті өтсін.